Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Конституцияға түзетулер енгізу туралы заңға қол қойды. Бұл туралы Ақорданың баспасөз қызмет хабарлады. Еске сала кетейік, 6 наурызда парламент Қазақстан Конституциясына түзетулерді қабылдап, президенттің қол қоюына жіберген болатын. Біріккен комиссия төрағасы Нұрлан Әбдіровтің айтуынша, президент ұсынған заң жобасында Конституцияның 19 бабына 26 түзету қарастырылған. Біз өкілді органдардың құзырын кеңейтіп, өкіметтің дербестігімен жауапкершілігін арттырдық. Мен қоғамдық талқылауға белсене атсалысқан ел азаматтарының бәріне шынайы ризашылығымды білдіремін. Сондай-ақ, жұмыс тобына зор алғыс айтамын. Жұмыс тобына мемлекеттік қызметкерлер, парламент депутаттары, заңгерлер, заң университетінің басшылары қатынасты. Парламент депутаттары көп ұсыныс енгізіп, нақты жұмыс істеді.